Мына жерде қара қасқырдың әңгімесіне сеніп отырсам ба деп отырып тұр. Мен қара қасқырға сенбеймін. Бұл адам азатлық тарихтары емес, бұл адам Алға Қарақалпақстанның бірінші дұшпаны. Алға Қарақалпақстанды бірінші тарқатайық деген адам. Бұны мен ашық сол жерде айта аламын. Қалеген адам менімен совбетке шықса айта аламын бұл мәселе. Кейінгі мәселе, сіз кімсіз, не қылып жатсыз, юрист деп не айтады? Менің атым Бектемір. Мен 1956 жылы Украина қаласында, Украина мемлекетінің Харьков қаласында туылғанмын. Әкем Қарақалпақ, руы Қыпшақ, Шымбайдан. Анам Украинаның қызы, Киевте туылған. Қазіргі уақытта Германияда тұрамын. Мюнхен қаласында. Бірақ Африкада жұмыс істеймін. Африканың оңтүстік Африка деп айтады, ЮАР деп айтады, Претория қаласында. Геологпын, юристпін, дұрыс. Соның үшін көп-көп сұрау керек емес, атым Бектемір, барлығы біледі. Шала Қарақалпақпын. Шымбайда мен туылмағанмын, мен Украинада туылғанмын. Оқыған жерім Украинада оқыдым мен. Тек ауылда 7 жасқа дейін өстім Қарақалпақтың ауылында, Шымбайда. Адресінде айтып берейін сіздерге. Шерім магазин, майда сақозға кететін жолдың ар жағында сол ауылдың ішінде тұрған адам бар. Әкемнің қарындасы қарақалпақ тілінен мұғалім болған мектепте қайтыс болды. Қарақалпақшаны қайдан білесіз деп бізге айтады. Қарақалпақшаны ауылда өскенбіз, қарақалпақша сөйлегенбіз, әжеміз баққан бізді. Әкем қазіргі уақытта Израильде Хайфа қаласында жерленген. Анам 92 жаста, сол жақта тұрады. Мені іздеп анау мынау сұрай бермеңіздер. Мен сізге айтатын сөзім сол.